Сәлем қыздар, бүгін мен тауықтан жасалған сосискалардың рецептісімен бөлісемін. Ол үшін ең алдымен 3 сарымсақты жылдамдығын 7-ге қойып 5 секундта езіп аламыз. 600 грамм тауықтың филесін саламыз. 1 жуа, 1 жұмыртқа, 100 мл сүт пен 40 грамм сары май саламыз. Және де әр адам өзінің қалауына қарай дәмдеуіштерді салады. Мен 1 қасық тұз салдым және тауыққа арналған приправалар, дәмдеуіштер салдым. Жылдамдығын 7-ге қойып, 10 секунд араластырып алсаңыз болады. Дайын болған еземізді 2 үлкен ас қасықпен осындай тамаққа арналған пленканың үстіне саламыз. Конфетті орағандай осылай 2 жағын ораймыз. Жіппен байлап қойсаңыздар да болады. Суға шамамен 20 минуттай пісіріп, содан соң осындай майға қуырып алсаңыз болады. Сізге рецепт ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіз. Алдағы уақытта тағы да күшті рецепттер саламын.